Ассаламу алейкум, қазақ елі, қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Сіздермен бірге қоғам және құндылық бағдарламасы жүргізуші мен Қайрат Қараби. Бүгінгі қонағымызбен таныстырып өтейін. Бұлбұл Наз Мұратқызы Махметова. Қаладағы Қарашаңырақ Абай музейінің ғылыми қызметкері. Қымбатты көрермен, ел тәуелсіздігінің 30 жылдық қарсаңында мына ұлы Абайға байланысты, ұлы Абайдың мұрасын насихаттауға байланысты біз Абай музейімен тығыз байланыстамыз. Үнемі келіп отырады мамандар, үнемі жақсы-жақсы әңгімелер айтылып отырады. Бүгін міне бұл Наз қарындасымыз келіп отыр. Бүгінгі тақырыбымыз мынау Абай музейінің құрылған күні екен. 16 қазан 1940 жылы іргетас қаланып осы Абай музейі ашылған күні екен. Бұл енді өзі біз Абай музейі деп ел арасында солай қалыптасып кеткен. Негізінде енді Абайдың Жидебай Бөрлі тарихи, мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейі осының толық атауы. Енді бұл Наз қарындасым бірінші сұрағымыз, енді осы Абай музейінің іргетасының қалануы, енді былтыр 80 жылдық үлкен датасын атап өттіңіздер, енді 81 жылдық мерекесі келіп отыр. Осы Абай музейі қалай құрылды, кімдер атсалысты, енді Мұхаңнан бастаймыз, сөзіміз осылай басталсын. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Енді 1940 жылы Абайдың Жидебай Бөрлі тарихи, мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейі ұлы ақынның 95 жылдық мерейтойы қарсаңында жаңағы 16 қазанда есігін ашқан болатын. Яғни біздің музейіміздің құрылғанына биылғы жылы 81 жыл толып отыр. Ең алғашқы рет Абай қорық музейі ашылған жылы Бекбай Байсып деген кісінің үйінде орналасады. 1940 жылдан бастап 44 жылға дейін. 44 жылы Әнияр Молдабаевтың үйінде орналасады. Яғни Әнияр Молдабаев Абай елінің тумасы, Ташкенттен білім алған азамат. Кезінде осы Әнияр Молдабаевқа Абай Семей қаласынан өзінің ұлдарымен ақылдаса отырып, Көпес Москвин деген кісінің үйін сатып әперген болатын. Соған жаңағы Әнияр Молдабаев Абай ақынға өзінің ризашылдығын білдіріп, өзінің үйіндегі бір бөлмені Абайға арнайды. Сол бөлмеде Абайдың жиһаздары орын алған болатын. Қазіргі таңда сол Әнияр Молдабаевтың үйінде Мұхтар әуезовтің 100 жылдық мерейтойы қарсаңында Алаш арыстары Мұхтар әуезов музейі ашылған болатын. Бұл да жаңағы біздің музейдің бөлімі болып келеді. Енді 1967 жылы жаңағы қордағы экспонаттардың, қолжазбалардың көбеюіне байланысты біздің музей Көпес Романишовтың үйінде орналасады. Және де 95 жылы Абай ақынның 150 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып, музейдің ғимараты кеңейтіліп, жаңағы көрерменге жол тартқан болатын. Енді бұл Семей қаласындағы біздің бас музей болатын болса, біздің бас музейден бөлек мынау жаңағы киелі Шыңғыстау жерінде, елді мекендерде, жаңағы ауылды жерлерде біздің музейіміздің бөлімдері орналасқан. Филиалдары. Иә. Филиалдары. Жаңағы Семей қаласынан 80 шақырым жерде қазақтың кемеңгер жазушысы Мұхтар әуезовтің Бөрліде музейі бар. Және де 180 шақырым жерде орналасқан Абайдың музейі ақынның 100 жылдық мерейтой қарсаңында 1945 жылы ашылған болатын. Бір ғана Жидебайдың өзінде бірнеше тарихи орындар бар. Ол жерде жаңағы 95 жылы Абайдың 150 жылдық мерейтой қарсаңында Маңғыстаудың Ақмыра мұртасынан Абай Шәкәрім кесенесі бой көтерген болатын. Бір ғана сол Жидебайда Шәкәрімнің саят қора экспозициясы жаңағы 2006 жылы ашылды. Одан бөлек жаңағы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Көкбай ауылына қарасты Абайдың талантты досы, 25 жыл қасында жүрген шәкірті Көкбай Жанатайұлының музейі бар. Және де 1991 жылы елбасымызға бата берген халық ақыны Абыз Шәкірәбенұлының музейі
Құндызды ауылында орналасқан. Бұл енді Шыңғыстау жерінде орналасқан музейдің бөлімдері болса, на жақта біздің жанағы Ұржар ауданы Мақанша ауылында Абайдан тәлім алған Абайдың ақын шәкірті Әсет Найманбайұлының музейі бар. Музейі осы Ұржар ауданында орналасқан. Енді биылғы жылы осы музейлердің ішінде жанағы Көкбай ақынның 160 жылдығына орай Көкбай ақынның музейіне жанағы жаңғырту, жаңарту жұмыстары жүргізіліп, қыркүйек айының 10-да көрермендерге ашылса, қыркүйек айының 24-ті күні Шәкір Әбен ақынның туғанына 120 жыл толуына орай Құндыздағы Шәкір ақынның музейінде жанағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп, заманауи түрде жанағы жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, қайта есігін ашып, осы көрерменге есік ашылған болатын. Бәрекелді. Бәрекелді. Біз енді былтырғы жыл ұлы Абайдың 175 жылдық тойы тойланып өтті. Енді мынау епитахуалға байланысты кішкене кедергілер болған шығар. Дегенмен ұлы Абайдың үлкен ұлық мерекесін халық атап өтті, тойлап өтті. Мынау қазіргі Абай музейінің өзінің жөндеу жұмыстарының адам танымастай бір өз көргені. Анау Абайдың музейінің алдына кіре берістегі өзімен ұлдарының ескерткішінің қойылуы. Бұл деген енді бір басқаша бір таным, басқаша бір құбылыс. Халық бір Абай музейі деп қана қабылдап келсе, енді бір басқашаны бір түсінікпен, үлкен бір құлшыныспен, сондай бір қызығушылықпен өте жақсы қабылдады. Енді осы Абай музейінің құрылған күніне байланысты жақсы шаралар өтіп жатыр екен, енді соған тоқталып өт бұл нас. Енді музейдегі шаралар бүгін көптеген шаралар орын алып жатыр. Одан бірін айтып өтейін. Былтыр мына Абай ақынның 175 жылдығына орай біздің музейде жаңағы заманауи түрде жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жасақталынып, жасалған болатын. Енді қарап отсаңыз, былтырғы жылы музейдің құрылғанына 80 жылдығына орай осы дәл бүгінгі күні 15-ші қазан күні Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы арнайы Абай музейін ашып, Абай музейінің алаңындағы ұлы ақын ұлдарымен деген ескерткішін ашқан болатын. Биылғы жылы сол сәттің өткеніне бір жыл толып отыр. Енді дәл бүгінгі күні, биылғы жылы енді Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл толып отыр ғой, соған орай және де музейдің құрылғанына орай бүгін музейімізде көптеген іс-шаралар өткізілді. Оның біріне тоқталатын болсақ, Абай музейі және Ұлы дала тарихының жазба мұралары атты дөңгелек үстел өткізілді бүгін. Сол дөңгелек үстелдің барысында сол шараның үстінде жаңағы Әлихан Бөкейхан университетінің дайындық бөлімінің меңгерушісі, филология ғылымдарының кандидаты Мұрат Тілегенұлы Иманжаппардың Сапарғали Әлімбетовтің шығармалар жинағының тұсаукесер салтанаты өтті музейде бүгінгі. Одан бөлек өткізілген тағы да шаралар арнайы Нұрсұлтан қаласынан қолжазбалар мен сирек кітаптар ұлттық орталығының жаңағы Ұлы дала тарихының жазба мұралары атты көрмесінің ашылу салтанаты өтті. Арнайы Нұрсұлтан қаласынан бүгінгі күні біздің музейімізден ашылып отыр. Бұл кітап көрмесінде жаңағы 9-шы ғасырдан бастау алған 16-шы ғасырдағы араб қарпіндегі жаңағы кезінде қандарымыздың жазған хаттары барлық осы бүгінгі көрмеге қойылып, көрермен тамашалап ашылды бүгінгі күні. Енді бұл бізде бүгінгі күні өткен түске дейінгі шаралар болатын болса, түскі уақытта жаңағы Қазақстан Республикасының суретшілер одағының мүшесі суретші Төлеуғазы Жұбанышевтың Терме атты көрмесінің тұсаукесер рәсімі өтті. Жаңағы осы Төлеуғазы Жұбанышевтың картиналары, өзінің жасаған жұмыстары, өте мықты суретші. Бұл кісінің жаңағы бұрыннан біздің музейімізде сақталып келе жатқан Абайдың досы, шәкірті Көкбай ақынның портретін салған болатын. Өте жақсы туынды деп айтуға, баға беруге болады. Бәрекелді. Бұл нас қарындас, мен де кішкене шегін шасайық. Мен де Абай музейінің қалыптасуына
Енді ол Мұхаң өз мұрындық болды, соғысының ұйымдастыруымен, қайым ұстазымыздың сіңірген еңбегі ұшан теңіз, Абайдың көзінің тірісінде Өлкетану музейіне қаншама жәдігерлерді әкеп тапсырған екен. Жалпы осы 1940 жылы Абай музейі Қазақстандағы ең жаңағы бірінші десек те айтады, Қазақстандағы әдеби мемориалдық қорық музейдің бірі сол жылы құрылған. Сол жылы музейдің ашылуына жаңағы Мұхтар Әуезов болсын, Қайым Мұқаметқановтың қосқан үлесі зор. Енді 1885 жылы Абай ауылына Абайдың орыс досы Нифонт Долгополов жаз кезінде Абай ауылына барады. Сол кезде Семей қаласында 1883 жылы ашылған Өлкетану музейіне Абай өзінің досы Нифонт Долгополов арқылы бірнеше 60-қа жуық жәдігерлерді сый ретінде тапсырады. Өлкетану музейіне. Иә, Өлкетану музейіне тапсырады. Соның енді 20 шақтысы біздің музейіміздің залында орын алады. Оның ішінде жаңағы Абайдың отбасы қолданған, құрсауланған кесе, жаңағы торсық, кесе қап, кісе белбеу, айбалта, және де үш шекті домбыра, одан кейін көп деген заттар осы біздің музейдің. Бұл Абайдың өзінің қолының табы қалған, өзі тұтынған заттары. Иә. Қанша ғасыр өтсе де біздің музейімізде құнды экспонаттар болып табылады. Қазіргі таңда Абай музейінің Абай және жыл мезгілдері, Абай шығармашылық залдарында, ақынның отбасы залдарында осы Абайдың өз қолымен тапсырған заттары көрермен назарына ұсынылып қойылған. Бәрекелді. Мына қазақтың зиялысы Ахмет Байтұрсыновтың өзі заманда Абайға былай деп баға берді ғой. Абай Құнанбаев қазақтың бас ақыны, бұрын соңғы заманда Абайдан асқан ақын болған жоқ деп. Енді сөйткен Абайды насихаттау, оның мұрасын бүгінгі ұрпаққа саф алтындай сақтап аман-есен жеткізу енді музей қызметкерлерінің сіздердің енді сол жолда жасап жатқан еңбектеріңіз енді ерекше. Енді әр жылдары осы Мұхтар Мұхаңның батасымен басталған, одан міне Қайым ақсақал жалғастырды. Енді Төкен ақсақал бір 20 жылдай басқарды. Дегенмен осы Абай музейіне шырақшы болған қай адам болмасын, Абайдың деңгейін халыққа танытуда өлшеусіз үлес қосты. Енді өзіміз солай қабылдаймыз. Жаңа өзіңізді айтып қалдыңыз. Енді мынау Қазақстанның өңірлерінде, қазақ елінде музейлер көп қой. Соның ішінде енді бір шоқтығы биік, ерекше. Біздің енді Абайдың музейі бүкіл иісі қазақтың бір бас етін үлкен бір қағбасы қылды десек артық болмас. Енді қаншама шаралар өтіп жататын енді біз білеміз. Абайдың ақын шәкірттеріне кішкене тоқталып өтіңіз. Солар туралы қаншама енді жинақтар шықты дедіңіз. Мына музейдің энциклопедиясы дайындалып жатыр деп қалдыңыздар. Енді Ахмет Байтұрсынов Абайды қазақтың бас ақыны деп баға берсе, Міржақып Дулатов Абайдың өлген күнінен қанша алыстасақ та рухына сонша жақындармыз дейді. Енді Абайдың Мұхтар Әуезов өзінің монографиясында жазып кеткен, айтып кеткен, мұндай ақын төртеу, оның екеуі Абайдың өз балалары Ақылбай мен Мағауия болса, қалған екеуі Көкбай мен Шәкәрім. Яғни осы төрт ақын Абайдың толық мағынадағы ақын шәкірттері деп өзінің монографиясында жазып кеткен болатын. Енді біз бір ғана Абайдың өзін насихаттағанымен қоса Абайдың ақын шәкірттері, яғни Көкбай, Жанатайұлына қатысты жыл сайын бізде неше жыл дәстүрге айналған Көкбай оқулары, Шәкәрімнің өмірі мен шығармашылығын насихаттау барысында Мұтылғанның тағдыры, Мұхтар Әуезовке қатысты Мұхтар мұрасы адамзат қазынасы, Абайдың өмірі мен шығармашылығын насихаттау барысында Абайды оқы таңырқа деген осы жыл сайын дәстүрге айналған музей, Абай музейі ұйымдастырған байқаулар, сайыстар жыл сайын музейімізде өткізіліп тұрады. Оған жаңағы осы Семей қаласындағы қаламандағы мектептің оқушылары жыл сайын қатысады. Енді бұдан бөлек биылғы жылы міне тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай музейімізде көптеген іс-шаралар өткізіліп отыр. Жаңағы
осы уақытқа дейінде бірнеше көрмелердің тұсаукесері өткізілді. Енді біздің музейімізде музей директоры Тұрдықұл Қасенұлының басшылығымен Абайтану мәселелері деген 100 томдық кітаптың 5 томы жарыққа шыққан болатын. Шәкәрімнің ұлы кезінде Абай музейінде қызмет атқарған Ақат Шәкәрімұлының шығармалар жинағы, Көкбай ақынның 160 жылдық мерейтойына орай Көкбай ақынның шығармалары, оның ішінде естеліктері барлығы енгізілген кітаптар осы 42 айында шығып тұсау кесілген болатын. Шәкір Әбенұлының шығармалар жинағы 2 томдық кітап, Көкбайдікі де 2 томдық кітап. Бұнда жанағы біздің музейдің қорында сақталған ақындардың қолжазбалары, естеліктерінің барлығы осы кітапқа басылып жарыққа шықты. Енді алдағы уақытта жоспарланған музей, Абай музейінің энциклопедиясы дайындалып жатыр. Музейіміздің басшысы Тұрдықұл Қасенұлы басшылық етіп, дайындап жатыр. Бәрекелді, тамаша екен. Енді Абайдың ақын шәкірттері дегенде ғұлама, ұстаз, ғалым, қайым ақсақал түседі. Сол үшін таяқ жеді өмірде. Жетекшісі ұлы Мұқаңның өзі болып, Абайдың ақын шәкірттері деген диссертация қорғап, бұл қай жыл еді? 51-ші жылы. 51-ші жылы, иә. Содан қудаланып өзі итжеккенге айдалып кетті, енді қазақша айтқанда. Енді мына Абай музейінің құрылуына, қалыптасуына қайым ақсақалдың сіңірген еңбегі зор. Енді одан бергі де қаншама адамдар осы музейде басшылық жасады ғой. Кім? Жаңағы Төкен ақсақал бір 20 жылдай басқарды ғой деймін. Жандос Әубәкір, одан Жүнісбеков, қаншама қазақтың зиялылары осы Абай музейіне тұтқа болды. Осы Абай музейінің шырақшысы болды. Енді міне бүгінде халқына, еліне қызмет етіп келе жатыр. Қаншама жаңа Дулатовтың жақсы пікірін келтірдіңіз ғой. Біз қаншама алыстап бара жатсақ та Абайдың аруағы риза болсын десек, осы Абай мұрасын, осы Шәкәрімнің мұрасын, Мұхтардың мұрасын біз өмір бақи насихаттап өтуіміз керек. Өйткені Абай біздің енді бойтұмарымыз ғой. Иә. Болашаққа бағыт-бағдар беретін. Елбасымыздың өзі Абайға жаңағы жоғары баға берген ғой. Абай сөзі қазақтың бойтұмары, Абай мұрасы қазақтың ең асыл қазынасы деп. Дұрыс айтасыз. Жаңа енді мына Бұлбұлнас Әнер Молдабаев туралы айтып қалдық қой. Соның енді мына алашқа сіңірген еңбегі зор болды. Өзінің үйін Абайдың қамқорлығымен көзінің тірісінде сол үйді алып берді. Қазақтың зиялылары сол үйді, өзі мына Міржақыптың қызы Гүлнәр апайдың естелігі бар ғой, бірге тұрып келген. Ол үйдің бір ерекшелігі, ол үйде кезінде Абай ақын Семей қаласына келіп жүрген кезде Абайдың балалары Тұрағұл, барлық осы алаш қайраткерлері сол жаңағы Әнияр Молдабаевтың үйінде жиі бас қосып жүрген тарихи орындардың бірі. Енді ол үй қазіргі таңда осы Семей қаласында Бөгенбай Батыр көшесі 132-ші үйде орналасқан. Онда жөндеу жұмыстары жасалды. Қазіргі таңда енді онда қазір реставрация жұмыстары жүргізіліп жатыр. Негізі Алаш арыстары Мұхтар әуезов музейі осы Семей қаласындағы Абай музейінің бөлімі болып келеді біздің қаламыздағы. Басқа бөлімдеріміздің барлығы бағана мен айтып өткендей ауылды мекендерде орналасқан. Бәрекелді. Бұлбұлнас, енді бұл біздің өз сөзімізді айтып отырамыз, енді Абай тақырыбы мәңгілік деп, енді бір кездесуде оның бәрін сыйғызып айту мүмкін емес. Дегенмен мына музейдің құрылған күніне байланысты, осының туған күніне байланысты өткен іс-шаралар туралы бір жақсы деректер бердіңіз. Енді Бұлбұлнас, алдағы уақытта қандай тағы да жоспарда не бар? Енді істеніп жатқан шаруалар, жұмыстар көп, тағы не ойда бар? Енді өзі алдағы уақытта биылғы жылы тәуелсіздіктің 30 жылдығы, соған орай музейімізде көрмелер ашылады. Енді бүгінгі күні мына музейде бірнеше шаралар музейде жаңағы офлайн форматта өткізіліп жатса, музейдің қызметкерлері осы Абайдың туған күніне орай Абай музейінің тарихи тақырыбында жаңағы Ақтөбе болсын, басқа да қалалардың мекемелермен онлайн байланыста көптеген шаралар өткізіп жатыр. Байланыс бар дейсіз, осы сөзімді бөлейін. Бұлбұлнас, осы биылғы жылдың көктем айында ма мына Ақтөбе облысынан келді ғой, Ырғызбай еліне деген үлкен бір сапармен.
Ырғыз бабамыздың Ырғыз өзенінің бойында туып, оның кейін сабақтастық, мына Өскенбай, Құнанбай, Абай заманына дейін келген сыйластықты сабақтастық таныту мақсатында Ақтөбеден үлкен бір делегация келген, оқушылары бар, ұстаздары бар, әдебиетшілері бар. Ол да енді бір жарасымды дүние болды. Енді бұл нас ең бірінші бір уақыт тауып келіп, мына көрерменмен, қалың ел қазағыңызбен осындай бір жақсы бір ой-пікірлеріңізді бөліскеніңізге мен сізге алғыс айтамын. Біз енді үнемі мына Абай музейімен өте тығыз байланыстамыз. Жалпы Абайды насихаттау, Мұқаңды насихаттау, Шәкәрім мұрасы бізге өмір бақи айтып өтетінен үлкен әңгіме. Осы жолда еңбек етіп жатырсыздар, осы еңбектеріңіздің еңбегін көріңіздер. Биылғы жылы мына ел президентінің жолдауы жарыққа шықты. Бұнда енді мына халықтың әл-ауқатын көтеруде көп нәрселер айтылған. Енді мәдениет саласының, оның ішінде өздеріңізде бар ғой деймін, бір жалақыларын көтеру деген сықылды, бір жақсы дүниелер айтылған екен. Енді жақсылық болсын енді ең бастысы. Енді сөзіміздің соңында бұлназ мына халыққа жақсы тілек айтсаңыз. Енді биылғы жылы тәуелсіздіктің 30 жылдығы ғой, соған орай тәуелсіздігіміз тұғырлы, мемлекеттігіміз ғұмырлы болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Абай музейінің есігі әрқашанда ашық, дүйсенбі жұма күндер келіп көрулеріңізге болады. Жалпы ТВ6 арнасының ұжымы сіздерге көп-көп рахмет, Қайрат аға. Жұмыстарыңызға шығармашылық табыс тілеймін. Шығармашылығымыз арта берсін. Осындай Абай Мұхтар Шәкәрім шығармаларын, Абайға қатысты қандай да бір шараларды насихаттап жүре берейік. Жақсы күндер де жолыққанша. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Сіздермен бірге болған қоғам және қонақтық бағдарламасы бізде қонақта болған Бұлбұлназ Мұратқызы, Абай музейінің ғылыми қызметкері. Көп-көп рахмет. Енді тәуелсіздігіміз алда келе жатқан құтты болсын, елдерге саман болсын, мына жаман ауру өзімен кетіп, ел шаман болсын. Рахмет.